Достар, қыздар, сиреноголовой бізге жақындап қалды дейді. Қане? Қыздар, анан қараңдар. Мына төбеде жүрген сияқты сиреноголовой. Жүр. Айым, жүр, мен қорқып жатырмын. Қыздар, жүріңдер. Жүр. Жүр. Қыздар, достар, Ақбаян мен Айым далада ойнап жүрген. И потом мен далада жаман дыбыстарды естідім. Деп. И кеше алдында Шымкентте, одан кейін Ақтауға кеткен сиреноголовой, достар, біздің Түркістанға келіпті. Ана баланы тұрғызып жүр. Ана қараңдар, достар. Көрдіңдер ма? Қыздар, қаштық, қыздар. Қаштық. Қаш, қаш, қаш. Қаш. Жүріңдер, жақыннан көреміз. Жүр. Қаш, қаш. Дауысы өте жаман екен, достар, сіздерге де естіліп жатыр ма? Иә, о, деп жатыр. Шашым, шашым. Ой, сенің шашыңды істеп тұрған кезде қазір сиреноголовый бізді кеп жеп қоймасын тағы. Қақа бара жатсыңдар, немен жүріп бара жатырсыңдар? Лақтыршы қарды, лақтыр қарды, лақтыр. Достар, мен қорқып жатырмын. Мына қыздар бірақ қорқар емес, бұл қыздар білмеймін ғой, әбден. Қорқпаймыз бәрі. Не істеуге болады оны, Ақбаян, сен көп көрсең? Оны не істеуге болады? Қалай құтыламыз біз одан? Одан қазір. Ана айым, айым әпшем төбелесіп жүр. Ойбай. Ой. Ой, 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 Ақбаян әпшем де төбелесіп жатыр екен. Онда қазір Ақберен, сен не істеп жатсың? бір амал таптым. Жан, не қандай амал таптың? Қандай амал таптың? Мына ағашты не істейміз? Сындырып жұлып аламыз да, соны қуалаймыз ба, не істейміз? Жоқ. Енді болыңдар, достар, мыналар қорқады. Ай, тығыл, тығыл, тығыл. Отыр, Ақбай, Айым, отыр, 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 отыр. Отыр, Ақбаян, тоқта, тоқта, отыр, тығыл, тығыл, тығыл. Тығыл. Әй, біз қорқпаймыз деген несі? Достар, мына қыздар немене қорқар емес? Ал мен қатты қорқып тұрмын. Жеп жеңіл киініп жүгіріп шығып келе салдым. Өйткені мына екі қыз далада ойнап жатқан тұғын ғой, достар. Сөйтіп жүгіріп сиреноголовый келді дегенді естіп жүгіріп шықсам, бұлар ойбай, мына таяқтарын қараңдар, достар. Таяқтарын көрсетіңдерші, таяқтарыңды. Ой. Абайлаңдар, қыздар, қашыңдар, жақындап қалды бізге, қаш, отыр. Отыр, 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 отыр. Отыр. Ойбай, мына бала да жүр. Құлап қалды, достар. Достар, біз іштен таппадық. Жүр, сыртқа қарай шығамыз, жүр. Қорқып жатырмыз, бірақ сонда да шығамыз, достар. Сиреноголовойды көреміз. Есік ашық па екен? Ана, Кәні. ана бір. Өлә, достар. Ана, ана, кетті, кетті, кетті. Кетіп бара жатыр. Дыбысы жаман. Ана сымдардың үстімен жүреді екен ғой, достар, үйлердің үстімен. Көрдіңдер ма? Ана сүйіктің үстіне шығып келе жатыр. А, иә. Ужас, ужас, масқара, мен қорқып жатырмын. Қайқа баратсың, қызым? Ұрып атсың ба? Молодец, ұр, ұр. Қорқынышты, достар, өте қорқынышты. Сиреноголовойды. Абайлаңдар, е, олар бізге сосын кейін барып жүгіріп келмесін бізге. Абайла, тас тиіп кетпесін бір-бірінің басыңа. Ей, тұра тұр, ей, машина келе жатыр, абайлаңдар. Машина келе жатыр, қасыңдар. Көрдің бе ана машинаны? Айым. Қалып кетті. Ана машина. Ол машинаны қарасыңдаршы, қыздар, достар, теуіп жатқан сияқты. Енді не істейміз, ей, қыздар? Жоқ, мыжып жатыр. Мыжып жатыр. Ужас, масқара. Абайла, ей, өзіңе лақтырмасын қазір тасты, Айым. Ақбаян. Ойбай. Қаш, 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 қаш. Қаш, қаш, қаш. Ананың көзі дәу ғой. Көзі дәу, өте қорқынышты, темірден жаралған ба? Немене ол бәрін теуіп жатыр, бәрін қырып жатыр, достар. Темірден ба? Иә. Достар, ішке кірдік. Өйткені бағана анау ше сиреноголовый бізге жүгіріп келді. Иә, жүгірді. Есікті жауып қойдық, достар, құлтап қойдық. Ал енді қаштық, жүр. Ана жақтан әуелден келіп қалмай ма? Жүр, көрейікші, Айым. Ал. Кәні? Ужас. Достар, анау көріп тұрсыңдар ма? Ау, қайтып жүр? Төбеде секіріп жүр ма? Е, ол ше? Жерден қорқатын шығар ол. Неге төбеде секіре береді, достар? Анау көрдіңдер ма? Ана қарғалар қуып жатыр. А? Ол ше түнде де, азанда да жүре береді. Жүре бере ма? Иә. Уақыт таңдамай ма? Мен түнде ғана болатын шығар деп мәз болып, сендерді далаға шығардым ғой. Анау ше, анау ол 6-да, 7-де, 8-ге шығуға болмайды, өйткені сиреноголовый жүреді екен. Қараңғыда өте қорқынышты болады екен, достар, қараңдаршы. Ана үйдің төбесіне келіпті. Анау біздің туысымыз еді. Не істеп жатыр екен қазір? Звондап білу керек еді, қорқып жатыр ма екен? Ұстап оға ақтырған бар. О, ол мұздан да қорықпайтын сияқты, достар. Мен ше онда қаз ана. Кән, ойбай, ай, теуіп жатыр аналар. Дәл біздің Теуіп жатыр. Дәл біздің. Иә. Ана шам, ана шымшан кетпепті. Ха-ха. Достар, біз үйге кірдік. Сіздерге бұл видео ұнады ма? Достар, ешқандай да қорықпаңыздар. Ол сиреноголовой деген өтірік. Ондай шын өмірде жоқ. Өйткені барлығы Барлығы түсіргеннен кейін біз де түсірейік деп шештік. Ана барлығы түсірген, бірақ ол әше монтаж қылып істеген ғой. Иә, монтаж, иә, барлығында, иә. Күн біреу, бір подписчиктер жазып жатыр екен, басқа нені, каналдарды оқысақ, өте қатты қорқып жатырмыз, ондай қорқынышты видео түсірмеңдерші, мамамыз көрсетпей қойды деп жазып жатыр екен. Сол себепті, достар, ешқандай да қорқыныш болмасын сіздерде. Ол өтірік, монтаж. Ондай видеоны шынымен де сіздер көрмей ақ қойсаңыздар да болады, себебі ол Өтірік. өтірік. Өйткені оған монтаж қылып сөйтіп істеген ғой. Иә, тыныш. Сол себепті қорықпаймыз, достар, иә. Ондай жаман видеоларды, қорқынышты видеоларды лажы болса көрмеңіздер. Біз де бұдан кейін қорқынышты видеолар түсірмейміз, тек қана қызықты, қызықты контенттер түсіретін боламыз, иә. Мына баланы қараңдар.